Ал, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіздер ма? Қалайсыздар ай? Сәлеметсіздер, жақсымыз, саман есен, өздеріңіз. Бәрі жақсы ма? Жақсы. Я, жағдайларыңызға жақсы ма? Достар, драматург Клэр Люс айтқан екен. Өсіп, жалған ақша ретінде жақсы адамдар оны өздері шығармайды, тек басқаларға таратады. Ал сіздердің бизнес-коуч тренерлерің ретінде айтарым, қаржылық білім жарқын болашақтың кепілі. Біз бастаймыз. Қазір мен онлайн трансляциямды қосам, содан кейін барып, біз әдеттегідей кездейсоқ таңдағы арқылы бүгінгі күннің тақырыбын анықтайтын боламыз. Бүгін кімнің маңдайына ілеміз? Елдос, сен өз алда өзіңе іліп алшы. А, көріп қойдың мен. Анаспайға жа, көріп қойдың ба? Иә, Анаспайға жа. Бірінші кім сұрақ? Ақшаға қатысты термин. Иә, өте керемет. Тағы айтыңдар. Қолдануға болмайды оны. Аха, Айгүл. Төлемдерге жарамайды. Жалған ақша ғой. Әрине, жалған ақша. Бүгінгі бағдарламамыздың, бүгінгі күніміздің тақырыбы, достар, жалған ақшаны қалай тануға болады. Және де өздеріміздің кіріспе тақырып тарихы статистикалық мәліметтер іс жүзінде қолдануға және қорытынды. Я, достар, бұл өте күрделі мәселе жалпы жалған ақша туралы. Оның үстіне мен сіздерге айтарым, әдеттегідей біздің бағдарламамыздың әлеуметтік желідегі парақшалары жайлы. Олар өте көп, Фейсбукте, Инстаграм желісінде бар. Онда сіздер қаржы жайлы көптеген ақпаратты біле аласыздар. Және де Ұлттық банктің YouTube арнасында өзінің парақшасына жазылыңыздар. Онда да сіздерге көптеген қаржы жайлы мәліметтер білесіздер. Кейін өмірде пайдалана жүресіздер. Ол түсінікті ғой. Біздің онлайн көрерменіміз көбеюде. Жалпы біреулеріңізге жалған ақшалар түсті ма? Жоқ, ешқашан, маған ешқашан түскен жоқ. Иә, түскен жоқ. Жалпы ақша туралы сіздер мына қазіргі заман туралы, ақша туралы қандай сұрақ қойыңыз? Айтшы сен. Әртүрлі елде жаңағы ақша купюралары жылда әйтеуір бір рет ауысып тұрады. Ал біздің теңгесі. Міне, мен сізге айтайын. Оны мен арнайы Google мырзаға осы сұрақты қойғым келіп отыр. Google мырза былай дейді. Мінекей, бәріңіз ұялы телефондарымызды Google мырзаны аламыз. Солай өзгереді. Бұл жалған ақша үшін қосымша кедергі жасалады. Заманауи дизайн неғұрлым көп болса, қорғаныс элементтері жақсырақ болып келеді. Қазақ елі банкноттардың соңғы сериясында Google-дан сұраймыз. 22 қорғау дәрежесі бар, достар. Олар бүкіл әлемдегі сияқты үш топқа бөлінеді. Бірінші, не деп жазылды сізде? Халық үшін, иә? Кассилер үшін. Қорғауды арнайы жабдықтап тексеруге болатын кезде және үшінші топ орталық банк үшін. Соңғы жүктеме қарапайым халыққа арналмаған. Соңғысын білу өте қызық болады негізі. Иә, олай болса мен айтайын. Оны сен өскен соң Ұлттық банкқа барып жұмысқа кіресің ғой, сонда білесің. Енді, достар, басты мәселе жалған ақшаны қалай тануға болады, қалай тануға болады бүгінгі күніміздің тақырыбын анықтау үшін біз әрине шынайы кейстермен, пайдалы лайфхактермен бөлісетін боламыз. Және де өзіміздің қаржылық пазлымызды жинайтын боламыз. Енді сіздің көмегіңізбен қаржылық пазлардың бөлшегін бәріне таратып берсең, банкке барып осы тақырып жайлы кім анықтама алып келеді? Анықпай. Әсемді жібереміз. Әсем, мінекей өзінің ұялы телефонды алып ал. Мына бөлшек қолыңда болсын. Ал енді осы жайлы біз тақырып тарихына үңірейік. Жалған ақша жайлы 5 дерек. Бірінші дерек. Ақшалар алтын мен күмістен жасалған кезде, адамдар олардың жиектерін кесіп, құнды жаңқаларды жинайтын. Жалған монеталарды тоқтату үшін монеталардың жиегінде қырлы сызықтар пайда болды. Екінші дерек. Жалған ақша үшін қазіргі күндері бас бостандығынан айырады. Ал Англияда 18-ші ғасырда 20 шиллинг монетасында жалған ақша жасау өліммен жазаланады деген ескерту басылды.
Үшінші дерек. 2007 жылы жалған ақша жасау саласындағы ең ірі британдық аферист Маркус Линдон тұтқындалды. Ол 14 миллион жалған фунт стерлингті басып шығарды. Сол үшін 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Төртінші дерек. Американдық 100 доллар бұл әлемде көбінесе жалған банкнот болып кездеседі. Бесінші дерек. Спарк қорғаныс элементі әлемде алғаш рет теңгенің 15 жылдығына арналған 5000 теңгелік қазақстандық мерейтойлық банкнотта қолданылды. Бизнес коуч және сіздердің тренерлерің ретінде айтарым, ақшаны дұрыс жұмыс істете білу керек. Бұл түсінікті ғой? Мен бүгін бағдарламамызға не әкелдім? Әрине, мінекей 1000 теңгелік купюра. Маған-маған. Балалар, көшірмені әрдайым нағыз купюрадан қалай ажыратуға білу керек. Мінекей, мен сіздерге 1000 теңгелік купюра алып келдім. Ең бастысы танудың негізгі принциптерін білу керек. Бұл қандай принцип қаларын? Ол қандай жалған ақшаны анықтау принциптері? Үш үдесін қолданыңыздар. Мінекей, ең бірінші сипап сезіну. Сипап сезіну, мінекей, онлайн көрерменімізге де көрсетейін. Банкнот қытырлақ болу керек. Қытырлақ болу керек. Сіз элементтердің беделділігін сезінуіңіз керек. Екінші, элементтердің тазалығына, олардың контрастына, су белгілерінің болуына қараңыз. Үшінші, бұрып көру. Шынайы купюрадан бұрғанда, сіз бояудың түсін жасыл түстен алтын түске дейін өзгергенін байқауыңыз керек. Бұл түсінікті ма? Онлайн көрерменіміз жалғасуда. Ал бұл түсінікті болса, достар, бұл түсінікті болса, онда бүгін сауалнамаға кім барады? Біз бүгін сауалнамаға саған сәттілік тілейміз. Осы тақырып бойынша өзіңнің ақпаратыңмен бөлісуді ұмытпа. Саған ақ жол тілейік. Естеріңізде болсын, достар, теориямыз бен тәжірибеміз сәйкес жүру керек әр қашанда. Ал біз осы тапсырманы орындауға кеткен қатысушымызға скайптан қоңырау шалайық. Әсем. А, мінекей, Әсемнің өзіне кетті. Әсем, несте... Аха. Банкте жүр. Сәлем, достар, мен банкке өз тапсырман бойымша келдім. Сәттілік тілеп қойыңыздар. Қайырлы күн. Саламатсыз ба. Бізге қош келдіңіз. Ал, бастайық. Бастайық. Сұрақтарыңыз болмаса, осымен болды. Рахмет сізге көп-көп. Барлығына сәлем, достар. Мен бүгін барлығын анықтап білдім. Егер де сізде жалған банкнот пайда болатын болса, одан құтылуға тырыспаңыз. Әрі қарай айналымға жібермеңіз. Онымен ешқайда төлем жасамаңыз. Егер де сіздің қолыңызда жалған банкнот күмән тудыратын болса, оны ұлттық банкке сараптама жасауға немесе полицияға жүгінуге дұрыс болады. Сондай-ақ көбінесе 1000 немесе 2000 теңгелік банкноттар жасалады екен. Жарайды, онда мен коворкингке бет алдым. Керемет, жарадың. Коворкингке орал. Біз жалғастырамыз, достар. Қаржылық білім жарқын болашақтың кепілі. Бұл әлде жалған ақшаны жасаушылардың тұзағына түспеу үшін, Қазақстанның әрбір азаматы шынайы банкноттардың қорғаныс қасиеттерін білу керек. Бұл әрине мен айтқандай су белгісі, рельефті басып шығару, сүңгіші, жіп, магниттік жолақтар, микрокәріптер, голограммалар, түсті өзгермелі элементтер, микроперфорация, аралас бейнелер, кип әсер, фольга мен өрнектеу және басқа. Бұржан ағай, сіз алдында теңгеде 22 қорғаныс дәрежесі бар дедіңіз да? Иә, мен жерге жазып қойдым ғой мен. Иә. Сол қарапайым адамдарға оны тану керек па, жоқ па сол туралы? Ну, қалай десем, 3-5 орнына отыра бер. Мен саған айтайын, 3-5 көрініс қорғаныс дәрежелерін есте сақтау жеткілікті. Бұл түсінікті ме саған? Қой бермей басқа сұрақты. Сондай біздің сауда орталығына бейне баянына назар аударайық. Сәлем, достар, мен қазір өз сауалнамамды орындауға келдім. Олай болса маған сәттілік тілеп қойыңыздар. Алға. Ассалаумалейкум. Қалыңыз қалай? Сізге қояр бір-екі сұрағым бар еді. Мүмкін бе? Сіз жалған ақшаны қалай ажыратуға болатынын білесіз бе жалпы? Сулық белгілеріне қарап, сол негізінен соның жалпы түрлеріне формасы. Иә, түрлеріне формасына, бірақ оларды ажырату өте оңай.
білесіз бе? Өйткені біздің теңгелерде көзі нашар адамдарға арналған арнайы белгілер бар. Жарайды, рахмет сізге. Сау болыңыз, күніңіз сәтті болсын. Сіз жалған ақшаны қалай ажыратуға болатынын білесіз бе жалпы? Білмейсіз бе? А ондай болса, мен сізге бір-екі мағлұмат айта кетейін. Жалған ақшаны ажырату өте оңай. Негіз оны сипап сезуге болады, себебі қағаз бедерлі болуы тиіс. Жарайды, рахмет саған. Күнің сәтті болсын. А сіз жалған ақшаны қалай ажырату керектігін білесіз бе? Жоқ, білмеймін. Білмейсіз бе? А ондай болса, мен сізге бір-екі мәлімет айта кетейін. Жалған ақшаны, күдікті ақшаны қолға тиген кезде ұлттық банкке сараптауға беру қажет. Достар, мен өз сауалнамамды аяқтадым. Ендеше коворкингте кездескенше. Ал енді бәрі келді, жарады. Біреу келді ма? Мен келдім. Кім келді? Әсем келді. Әсем келді. Әсем келді. Қош келдік. Ал тапсырманы дұрыс орындадың ба? Пазлымыздың бөлшегін бер. Оларды дұрысымен жерге орнатады. Қатарымызға келіп қосыл. Дәл қазір біз жұлдызды кейіпкерімізден қаржылық кейсімізді білетін боламыз. Себебі олар да енді қаржылық тұтынушылар ғой. Оларда не қызық болып жатыр екен? Кім екен бірінші? А, мына кісі ме? Мен танимын. Танимыз ғой. Мен сіздерге ой басынан өткен бір оқиғаны айтып берейін. Мен бала күннен ақша жинаған екенмін. Ол ақшаны жинап-жинап банкаға жинайды екен, сол кезде анам сұрайды екен, балам бұл ақшаны не үшін жинап жатсың деп. Ал мен айтады екен, бұл менің болашақ әйелімнің қалың малы деп. Сонда үйдегілердің бәрі ду күлкіге айналдырып, оны қалжыңға айналдырған. Ал бірақ шынымен де, мен өскенге дейін, өзімнің махаббатымды кездестіргенге дейін сол банканы жармай жинап жүргем. Ал қазір өскеннен кейін, өз махаббатымды кездестірген соң, әрине ол банкідегі ақша қалың малға жетпейді, бірақ дегенмен де сол алға деген мақсатыма деген талпынысым сол банкіден басталды. Сондықтан да жарқын болашақтарыңыз үшін қаржыны қазірден бастап жинақтаңыздар. Өте қызық, бәрекелді, жарады. Жарады, аха, рахмет бұл кісіге. Біреу келді ма? Бәрекелді. О, мен келдім. О, Анаспай кел. О, Анаспай кел. Өз пазылын ол. Я? Бұл сенің пазылыңның бөлшегі. Ал енді тақырымызды қорытындылап, қаржылық пазылымызды жинаймыз. Мен бастайын, ең маңыздысы, кассаға барып, төлем ақы алған кезде, ақшағына мұқият қарап тұрып, мұқият тексермегенше алмаңызды. Дұрыс айтасыз ба? Я, түсінікті. Жалғастырыңыздар. Кім жалғасты? Мен бастайын, аға. Я, баста. Достар, бүгінгі күні түпнұсқа мен толық ұқсас қылып теңгені қолдан жасау мүмкін емес. Сондықтан мұқият адам әрқашан жалған ақшаны тани алады. Өте дұрыс. Жалғастырамыз. Келесі мен айта кетейін. Біздің теңгеде 22 қорғаныс дәрежесі бар. Қарапайым адамға алданып қалмас үшін 3 немесе 5 көрінетін қорғаныс дәрежелерін есте сақтау жеткілікті. Әрине, жалғастырамыз. Келесі мен, ағай. Жалған банкноттарды қолдан жасау және тарату ол әрине заң алдында қудаланады. Және соңғы мен екен, күмәнді ақша кездесе ұлттық банкке және полицияға беру керек. Бәрекелді, сонымен достар, бүгінгі тақырыбымыз бойынша біздің қаржылық пазлымыз жиналды. Баршаларыңызды құттықтаймын. Келесі бағдарламада біз тағы да шынайы кейстермен, керекті лайфхактермен бөлісіп, жаңа терминдерді білетін боламыз. Және де осы сәтті пайдалана отырып, Құп онлайн бағдарламасы жайлы естеріңізге сала кетейін. Құп онлайн бағдарламасы арқылы сіздер ұлттық банктің қызметкерінен кез келген уақытта кез келген сұрақтарыңызды қоя аласыз. Және қаржы жайында сіздер fingramota.kz сайтында барын біле аласыздар. Келесі кездескенше, сау, сәлем, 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 сәлем,